шымкент қаласында қоғамдық көліктерге бейнебақылау камералары орнатылып ол полиция департаментінің жедел басқару орталығына қосылмақ бұл автобустардың ішіндегі тәртіпті бақылауға мүмкіндік береді ұсыныс қала әкімдігі мен мәслихатына жолданды оны жүзеге асыру үшін бюджеттің мүмкіндігіне қарай қаржы бөлінеді сондай ақ мегаполисте жүргізушілерді жолаушылармен байланысқа түспейтіндей ету олардың автобустарды серге күйде басқару үшін сегіз сағаттан аспайтын ауысым жасау қарастырылады әрбір бағыттағы автобустардың соңғы аялдамалр ларында көліктің тоқтап тұруына жүргізушілердің тынығуына ыңғайлы жағдай жасау мәселесі де шешімін таппақ бүгінгі таңда шаһарда жолаушылар тасымалымен он бір компания айналысады тұрғындарға сексенге жоқ бағыт бойынша тоғыз жүздей автобус қызмет көрсетеді